Бүгінгі онлайн бөлмесіндегі бәріңіздерді қош келдіңіздер. Серіктестер, әріптестер, және бүгінгі жаңадан осы онлайн бөлмесіне қосылып жатқан барлықтарыңызға да қош келдіңіздер деймін. Үлкен сәлем. Мынау ораза айы да бітіп жатыр. Бәріне қабыл болсын деймін. Енді бір күн ғана қалды. Аман есен өтіп шығып жатыр. Мынау қазіргі жағдай үйғамақ деген бір жағынан жақсы жақтары да бар. Себебі осы уақытқа дейін біз әрқашан уақыт жетпей келетін, осы уақытымыздың бәрін өзімізге қайтарып берді. Сондықтан қазіргі жағдайға байланысты көп адамдарды ойлаймын, ой тоқтатып, мана болашақта не болады, қазіргі экономикалық жағдайдағы өзгерістер бәрі болашақта не әкеледі деген үлкен толғаныстар болып жатқан шығар. Сондықтан барлықтарыңызды ойлаймын, ой тоқтатып, мына ойландыңыздар, болашаққа көз жүгірттіңіздер деп. Сондықтан бүгінгі тақырып негізгі осы болашақта, соған болашаққа көз жүгіртіп, қандай да бір шешім қабылдау үшін бүгінгі тақырып арқылы сіздер өздеріңіздің болашақтарыңызға көз жүгірте аласыздар. Себебі бүгінгі тақырып өте көлемді тақырып, сол бәрімізді ойландыратын, толғандыратын ақша мәселесі, финанс мәселесі сол жайында болмақ. Сондықтан барлықтарыңызға мұқият зейін қойып, жүректеріңізді ашып тыңдауларыңызды қалаймын. Жаңадан келіп жатқандарға айтарым, бізде күнде қазір осы онлайн вебинар күнде жүріп жатыр. Жұмасына сағат 12-де қазақша жүрсе, кешкі 8-ден бастап орысша жүріп отырады. Сондықтан алда уақытта күн сайын қосылып, осы жоба жайында көбірек мағлұмат алып, осыған көңіл бөлулеріңізді сұраймын. Енді мен өзімді таныстыра кетейін. Есім Батырқожа болады, фамилиям Нұрмұханов. Жез өңірі Жезқазған қаласында тұрамын. Осы жердегі аймақтық кеңсенің өкілі болып келемін. Осы бизнесте жүргеніме біраз болды. 2016 жылы 1 сентябрьден бастап осы бизнеспен тұрақты түрде, саналы түрде айналысамын. Бұл бизнеске шақырған менің өзімнің жолдас жігітім Зейнеліп Думан деген мырза. Ол кісіге менің алғысым шексіз, себебі бұл мүмкіндік, өте үлкен мүмкіндік. Сондықтан мен әрқашанда оған алғысымды айтамын. Өзім тұрақты инвестормын осы компания тұрғысында. Және жаңа айтып кеттім, салтанатты түрде осы бизнесті істеп жатырмын. Мастер профиді бітіргенмін. Бұл бизнес жайында сіздерге енді барынша толықша мағлұмат бергім келеді. Қазір мен білгім келіп отыр, арамызда бүгін жаңадан бірінші рет қосылып отырған адамдар бар ма екен? Бар болса, бір белгісімен, бір санымен белгі беріп қойыңыздаршы. Көрмей тұрмын ғой. Негізгі бүгінгі тақырып осы алғашқы осы вебинар сабағына қосылып отқан адамдарға арналады. Себебі тақырып өте маңызды, көлемді тақырып. Жаңа айтып кеткенде бұл мана финанс мәселесі жайында. Негізгі біздің жобаның негізгі қағидасы, негізгі философиясы бұл әлемнің жаңа экономикалық эволюциясы деп аталады. Себебі бұл жоба әлемнің жаңа экономикалық эволюциясы деген болашақта осы әлем ақша бөлісіндегі теңсіздікті жою. Кем дегенде жер шарындағы адамзаттың 15%-на үлкен жаһандық инвестиция қорына егерету арқылы, оларды үлескерету арқылы олардың финанстық жағдайын дұрыстау және финанстық білімін арттыру. Бүгінгі тақырыпты бастамай тұрып, мен тоқталатыным бұл мана ақшаның ағымының 4 бөлімі деп аталатын Роберт Киосакидің мана қағидасы бойынша айтқым келеді. Себебі қандай да бір бизнес болсын, біздің бизнесіміз болсын, болмаса традиционный бизнес болсын, осы қағида бәріне де келеді. Себебі ақшаның ағымының 4 бөлімі болады. Соның бірінші бөлімі негізгісі ол 80% ол жұмыскерлер болып келеді. Манағы жалданып жұмыс істейтіндер болып келеді. Екінші 15%-ын құрайтындар сол жақ бөлімінің ол кәсіпкерлер болып келеді. Кәсіпкерлер мана өзінің қандай да бір ісімен айналысатын адамдарды біз кәсіпкерлер дейміз.
Оң жағына шықсақ, бұл бизнесмен деп аталады. Бизнесмендерді біз білеміз. Бизнесмендер, үлкен бизнес жобалармен айналысатын бизнесмендерді біз бизнесмен деп атаймыз. Себебі олар өздері жұмыс істемейді, керек адамдарды мана жалдау арқылы олар өзінің жұмысын алға бастырады. Бұл жерде 4% 4% мана үлкен бизнесмендер жүрген адамдар екен. Оң жақтағы мана ең соңғы бөлімі ол инвестор деп аталады. Бұл бөлімде бас аяғы 1% адамдар бар екен. Сондықтан бүгінгі негізгі тақырыптың маңызы сіздерге осы жолды көрсету. Қалай сол жақтан оң жаққа өту, соның ішінде инвестор бөліміне өту. Себебі осы 4 ағымына байланысты ақшаның 10% ақша 90% адамдардың қолында екен. Қалған 10% ақша 90% адамдардың қолында болса, қалғаны 10% адамдардың қолында екен. Сондықтан осы теңсіздікті біздің манағы жаңа экономикалық эволюция арқылы осы теңсіздікті жою. Кем дегенде болашақта бізде 15% манағы жер бетіндегі адамдарға 30-40%-ға дейін олардың манағы осы ақша бөлісіндегі көлемін арттыру. Сосын бүгінгі біздің манағы тақырып бойынша, егер де сіз сол жақта қала берсеңіз, онда сіздің өміріңіз өмір бойы ақшаның артында өтеді. Ақшаға жұмыс істейтін боласыздар. Неғұрлым тез оң жақ бөлімге өтсеңіздер, соның ішінде инвесторға өтсеңіздер, болашақта ақша сіздерге жұмыс істейтін болады. Сондықтан бүгінгі біздің таңдауымыз мына сіздерге қалай тез арада оң жақ бөліміне өту, қалай инвестор болу, сол жолдарын көрсету. Біздің жоба осы инвестор болуға арналған негізі, қалай өтуге. Бұның авторы, осы жобаны құрушы, бұл қазір әлемге әйгілі десем де болады. Негізгі Россия мемлекетінде өте танымал тұлға, 20 жылдан астам осы инвестиция бөлімінде жұмыс істеп жүрген, өзінің осы бизнестегі жетіскен жетістіктердің бәрін тұжырымдап келіп, өзінің манағы жеке инвестор академиясын ашқан, мана білім жүйесін, одан кейін тәжірибемен бізге теорияны бірде үйретіп келе жатқан адам. Қысқаша ғана айтсам, былтыр біздің мыңжылдықтың адамы деген атаққа ие болды. Содан кейін мана алғашқы шыққан бірінші томындағы ең атақты адамдар деген томдықтың топ 100 адамның ішіне кірді. Бұл кісінің енді айта берсе көп, өзі бизнесмен, кәсіпқой манағы және бизнес тренер, белгілі адам деп айтуға болады. Және бұл кісінің негізгі мақсаты маған ұнайтыны, мен жалғыз емес, мен көпшілікпен байым деген осы мақсаты маған өте ұнайды. Енді айта кететін жаңа әлемдік жаңа экономикалық эволюция өзі үш құрамнан тұрады. Бірінші біз оқу бөлімін айтамыз, оқыту деп. Екінші бірлескен меншік иелігі, үшінші бизнес. Осы жерде қарап отырсақ, үш құрамның бірінші орындағысы ол оқыту. Себебі келешекте біз мына үлкен ақшаға ие болғанда бізге сана-сезіміздің соған дайын болуы осы білім жүйесіне байланысты. Сондықтан біз бірінші орынға оқу жүйесін қойып отыр. Жаңа айтып кеткен Андрей Феович Хабратов мына 23 жылдай осы инвестиция нарығында жүргеннен кейін ол өзінің осы бүкіл тәжірибесін бір жүйеге жинақтап әкеліп 2011 жылы өзінің жеке академиясын ашады. 30 мемлекеттен астам 100 мыңға жуық осының студенттері болады. Олар осы білім арқылы өздерінің бизнес көздерін ашып, нарықтық экономикада табыс көздерін таба бастайды. Сондықтан біздің қазіргі негізгі оқу құралдарының бәрі осы жеке академия, жеке инвестор академиясынан құрылған біздің оқу құралдары болып аталады. Осы оқу ақпараттарын біз алу арқылы біз неге ие боламыз? Бұл жерде ең бастысы, бұл жердегі осы нарықтық экономикадағы ақша табудың өздерінің жүйелі түрдегі қағидалары бар. Олардың заңдылықтары бар. Соның бәрін қырсырын осы Андрей Федорович Хабраттың 20 жылдан астам уақытта жинаған өзінің теориясын осы бір жерге жинақтау арқылы бізге осы білімді беру арқылы біздің финанстық білімдігімізді арттыру. Бұл жерде ең басты мен бастар едім жеке инвестордың 8 ережесі деген. Егер де қандай да бір адам бизнеспен айналсын, жұмыс істесін, осы ережені игеретін болса, болашақта ол өзін финанстық еркіндікке алып шыға алады деп ойлаймын. Бұл жерде ақшаның қалай көбеюі, инвестицияның қалай жұмыс істеуі, нарықтық экономиканың қалай жұмыс істеуі, биржалардың қалай жұмыс істеуі, соның бәрін бізге оқыту арқылы осы құралдар бізге
үлкен жетістіктерге жеткізе алады. Соның ішінде жалғыз бизнес қана емес, жалғыз нарықтық экономикада жұмыс істеу емес, сонымен бірге бұл жерде тұлғалық өсу оқу құралдары бар. Неге десеңіз, біз осы жерде саналы түрде осы бизнеспен айналысқаннан кейін, артымыздан көптеген адам ергеннен кейін, біз тұлғалық түрде өсуіміз керек. Ол адамды артымыздан ерте білетіндей біз дәрежеге жетуіміз керек. Сондықтан бұл жерде көптеген оқу құралдары мына бізді тұлғалық тұрғыда өсу жағынан да көмектеседі. Қосымша табыс көзін қалай табу, немесе қалай қол жеткізуге болады? Бүкіл-бүкіл манағы бизнес саласындағы және тұлғалық өсу саласындағы осы бүкіл білім арқылы біз оқып жетіле аламыз. Одан кейінгі бір тағы айтып кететіні, ол қаржы данышпаны деген бизнес тренажері. Бұл манағы жай ойын ретінде ойналғанмен, бірақ өте ой салатын бұл ойын. Себебі осы ойынды ойнау арқылы әрбір адам өз бүкіл өмірін көз алдына елестетіп алады. И осы өзінің өмір бойындағы қандай да бір қателіктерін бәрін көз алдына әкеліп беру арқылы бұл адамның манағы финанстық сана сезімін өсіреді. Қазіргі таңда біздің бұл жоба қазір интернет арқылы ойналатын болады. Блокчейнге шығып жатыр қазіргі таңда. И болашақта сіз қаржы данышпаны оқу арқылы осы финанстың қаржының майталманы болып шығуыңызға үлкен мүмкіндік береді. Екінші манағы айтып кететін біз манағы бірлескен меншік иелігі дедік. Бірінші манағы негізгі мақсатымыз біздің адамға білім беру, финанстық білімін арттыру болса, екінші манағы осы егерлікті біз қалай аламыз. Бұл егерлік бізде біз қалай ие боламыз егерлікке. Манағы айтып кеттік біз жаңа экономикалық эволюция деп. Ол біздің негізгі бизнестің қағидасы, негізгі заңы, негізгі философиясы. Сол философияны, сол қағиданы іске асыру үшін бізге бизнес құралы керек болды. Сол бірден бір құрал осы іске асыратын, жаңа экономикалық эволюция іске асыратын құрал. Ол мана криптовалюта бағдарламасы. Криптовалюта бағдарламасы өзі 30 наурызда 19 жылы өзінің бастамасын алды. Ең бастамасы Алматы қаласында біз болғанда Андрей Федоров Қабыратов келіп, сол жерден біз алғашқы қадамды істегенбіз. Криптовалюта бағдарламасы дегеніміз не? Бұл манағы құнды қағаздың баламасы цифрланған электрондық акция болып есептелінеді. Бұның ең бастысы біз манағы айтып кеттік қой, ең бірінші орында бізде білім тұр деп. Сол оқу ағарту білім құралдарын алу арқылы біз осы криптовалюта балын біз сыйға аламыз. Және бұл бізге не береді криптовалюта бағдарламасы? Біріншіден оқу бағдарламасына қол жеткіземіз. Екінші жаһандық инвестициялық портфельге ие боламыз, жаңа егерлік деп айтып кеттік. Егер де бүгінгі таңда сіз осы жобаға қатысып, қандай да бір криптовалюта көлемін сатып алатын болсаңыз, сіз жаһандық инвестицияға егер болу арқылы сіз келесі айдан бастап табыс көзіне ілігесіз. Ол табыс көзі адалдық табыс көзі деп аталады бағдарламасы бойынша. Себебі сіз осы жобаны қолдағаныңыз үшін сізге әрбір айдағы криптовалютаның айналымынан сізге 10% сізге табыс көзі түсіп отырады. Тағы бір табыс көзі профи бонус деп аталады, немесе кәсіби бонус. Бұл мана біздің портфельдегі қазіргі таңда табыс көзін әкеліп отырған бизнес көздеріне түсетін табыс көзін біз мана кәсіби бонус деп айтамыз. Сосын бұл жерде реттелген ашық қаржыландыру. Осы жобаға келгенде сіздерге бұл жерде бүкіл мана жағдай ашық түрде көрсетіліп отырады. Айына бір рет сізге есеп беріп отырады, қандай ақша түсті, қандай салаға салынды, қандай уақытта біз табыс көзін көреміз. Бұл жерде маған ұнайтыны барлық информация бұл жерде ашық түрде жүреді. Және бізге ай сайын, жұма сайын қандай да бір жұмыс істеліп жатса, соған бізге есеп беріп отырады. Және активтің ұлғаюы. Егер бүгінгі таңда сіз осы жобаға келсеңіз, сіздің салынған ақшаңыздың көлемін сіз ай сайын көре, осы активіңіздің ұлғаюын көре аласыз. Біздің активтің ай сайын өсуіне байланысты біздің криптовалютаның бағасы да қазіргі таңда өсіп отыр. Негізгі мақсатымыз криптовалюта бағдарламасын болашақта бізге әлемге әйгілі болу, танымал болу. Мерчандайзинг программасы манағы бізде болашақта осы үлкен жобаны бүкіл әлемге таныстырады. Негізгі жоба криптовалюта жобасы 3 фазадан тұрады. Немесе 3 бөлімнен тұрады дейміз. Алғашқы бірінші бөлімін біз өткенбіз. Мана айтып кеттік 30 мартта біз мана бастама алдық деп. Содан ол 8 этаптан тұрды. Оның негізгі жоба мана 30 март пен 19 жылғы 20 жылдың 1 январына дейін болды.
сол сегіз, сегіз етап, негізі өзінің уақытта 6 мен 12 айға белінген, біз сол уақытта 30 миллиард криптовалютаның 29 миллиардын саттық. Содан кейін біз 90%-ын жоба іске асқаннан кейін біз екінші бөлімге өттік. Бүгінгі таңда екінші бөлімнің екінші этапына көштік. Осы 5-ші майдан бастап біз қазір екінші этабында жүрміз. Немесе екінші сатысында жүрміз. Бұл жерде бізде 20 миллиард мына криптовалют сатылу керек. Бұның манағы іске арттыру уақыты 8 ай мен 17 ай алу керек. Қазіргі таңда кішкене мына қазіргі жағдайға байланысты кешігіп жатыр. Бұл жерде біз әлемдік биржаға шығып, осыны сыртқа сату негізгі жоспары тұрған еді. Но қазіргі таңда бәрі дайын тұр бізде. Техникалық жағдайдан бәрі дайын тұр. Заңды түрден мына біздің заң бөлімі қазір дайын отыр. Қалай осы карантин уақыты бітеді, Америкаға барып документтерді өткізу арқылы біз уже мына әлемдік биржаға шығамыз деп отыр. 20 миллиардты біз уже сыртқы биржа арқылы сатуымыз керек. Енді біздің үшінші бөліміміз ол манағы мерчандайзинг деп айттық қой. Бұл біздің болашақта біздің бұл өзі бұның ұзақтығы 4-8 жылдың аралығында созылу керек. Сол кезде біздің активтің көлемі 100 триллионға дейін көтерілу керек. Бұл бөлімде біз 20 миллиард сатуымыз керек. Бізде ең бас аяғы шыққанда 80 миллиард. Соның 30 миллиардын біз қазіргі таңда сатсақ, енді қазіргі біздің қазіргі жоспарымыз 20 миллиардты сату. Одан кейін 3-ші бөлімдегі тағы да 20 миллиардты сату, 10 миллиард компанияның өзінде қалады. Кейін осы компанияның өсуі үшін. Бұл жерде тағы бір айтып кететін, мына 4 жыл мен 8 жыл деп айттық қой, 2024-28 жылдарда егер де біздің активтің құны 100 триллион болатын болса, онда біздің бір криптовалютаның бағасы 1250 долларға дейін көтеріледі. Сол кезде бізге табыс көзі, дивидендтік табыс көзі 1 доллар мен 50 доллар аралығында болу керек деп біз жоспарлап отырмыз. Бірақ менің қазіргі оған сенімділігім көзімнің жететіні, осы уақытқа шейін осы бизнес бір жылдан асты ашылғанына қандай да бір біз алдымызға жоспар қойсақ, соның бәрін біз орындап келе жатырмыз. Сондықтан ойдағыда бәрі болашақта ойдағыдай болады деп ойлаймын. Енді жаңа айтып кеттік қой, криптовалют бағдарламасы бұл манағы әлемдік жаңа экономикалық эволюцияны іске асырудың бірден бір манағы бизнес құралы деп. Себебі жаңа айтып кеткенде бұл электрондық акция дедік. Ол акция болғаннан кейін біз ол бізге дивидендтік табыс көзін беру керек. Біз осы табыс көзін қайдан аламыз? Себебі осы криптовалютаның артында үлкен жаһандық инвестициялық портфель тұр. Портфель дегеніміз ол манағы бүкіл табысты бизнес көздерінің бірнеше бағытта жұмыс істейтін, соның бір жерге шоғырлануын біз портфель деп атаймыз. Бұл нарықтық экономиканың 20-дан астам бағытында жұмыс істейді. Біздегі бизнес көздерінің бәрі бүгінгі таңда сіз қандай бизнеспен айналысқыңыз келеді, соның бәрін сіз осы жаһандық портфельден таба аласыз. Себебі күнделікті біздің өмірде ұсыныстар түсіп жатады. Қандай да бір бизнес саласын бізге ұсынысқа беріп жатады. Бұл жердегі мен сіздерге айтып кетер едім, олар сіздерге біріншіден егерлікті ұсынбайды. Екіншіден ол бір бағытта жұмыс істейтін бизнес салалары. Және олар сіздердің ақшаңызды қандай да бір көлемде тек қана ұлғайтуға ғана сізге сондай ғана ұсыныс істейді. Ал біздің ұсынып отырғанымыз бұл нарықтың 20 бағытында жұмыс істейтін үлкен жаһандық инвестициялық портфель. Оның ішінде не бар? Мана бірінші айтып кеткен білім саласы бар. Себебі біз болашақта үлкен табысқа ие болу үшін біз бірінші финанстық сауаттылығымызды арттыруымыз керек. Неғұрлым біз финанстық білімдің сауаттылығымызды арттырсақ, біз болашақта финанстық табысқа жететініміз ол сөзсіз. Екінші, бұл жердегі біздің негізгі істеп жатқан жұмысымыз көп деңгейдегі crowd investing болып табылады. Жаңа бірінші бөлімде айттық қой, ақшаның 4 ағымы бар деп. Соның ішінде мен айттым сіздерге, егер де оң жағына инвестор бөліміне өтсеңіздер, сіздер өмір бойы сізге ақша жұмыс істейді деп. Бүгінгі таңда сіз жұмыс істеп жүрсіз ба, или қандай да бір шағын бизнеспен айналысып ба, сіз тікелей инвестицияға өте аласыз. Бұндай мүмкіндік бұрын адамзат баласында болмаған. Себебі Роберт Киосакидің өзінің осы ақшаның 4 ағымы деген квадрант деген кітабының өзінде айтады. Егер де сен финансық жетістікке жеткің келсе,
онда сен бірінші шағын бизнесмен айналысуың керек. Одан кейін мына үлкен бизнеске ауысып, сосын барып мына инвестицияға келесің деп айтатын. Ну, бүгінгі таңда көп деңгейлі крауд инвестинг сізге жұмыс істеп жүрсеңіз де бүгін тікелей инвестиция бөліміне өтуіңізге бірден бір мана жол береді. Себебі мен өзім осы инвестицияны бастағанда мен ол кезде жұмыс істеп жүргенмін. Осы жұмыс істеп жүріп-ақ мен инвестиция бөліміне өттім. Соның арқасында қазіргі табыс көзі мені қазір тек қана осы бизнеспен айналысуыма келді. Бұл жерде мана айтып отырмын ғой, сіз бір ғана криптовалюта бағдарламасына кіру арқылы қандай бизнеспен бүгінгі таңда айналысқыңыз келеді, соның бәрін қолыңызда, осыңызда ұстай аласыз. Себебі қандай бағытта сіз мана бизнес құрғыңыз келеді? Мана айтып кеттік, бұл жерде денсаулық та бар, мана мәдениет саласы да бар, бүкіл сала бар. Енді мен қазір сізге сөзімді растау үшін мен сізге қандай салаға бізде қазір табыс көздері салынды, біздің жаһандық портфельде қандай бизнес көздері бар, соларға тоқталып кетейін. Ең бірінші біз 2014 жылы неге десең осы жеке инвестор академиясының арқасында Андрей Федорович Хабраттың көптеген манағы білім алушылары болды, финансы білім алушылары. Сол 2014 жылы инновациялық көлікті қолдау кезінде бірден бір тез осы жобаны іске асырудың мақсаты бұған дейін мана осы жеке академия академиядағы манағы база осы инновациялық көлікті тез арада қаржыландыруға мүмкіндік берді. Себебі айтып кеттік, 30-дан астам мана 100 мыңға жуық студенттер болды, солардың бәрі бірден қолдап, себебі бұл жерде мана ең бастысы біз айттық инвестиция деп. 2014 жылы Андрей Федорович Хавратов Антон Едуардшпен танысады, ол мана осы инновациялық көліктің ойлап шығарушы адаммен. И 14 жылы шешім қабылдайды. 20 жылға шарттасып осы көлікті қаржыландыруға жаңа көп деңгейдегі краудинг жобасымен. Соның арқасында мен де 2016 жылы 1 сентябрьде бірден бір осы көлік жобасын қаржыландыруға келгем. Бұл көліктің артықшылығы неде и болашағы неде? Қазіргі таңда біз бәріміз білеміз, транспорт жүйесінде көптеген мәселелер шешілмей жатыр. Соның бірден бірі ол мана адам апаты. Жылына 1,5 миллион адам көз жұмады екен осы жол апатынан. Және 10 миллион 12 миллионға адам не мүгедек болып қалады екен. Осы транспорт болашақта бірінші мәселе жол апатын жояды, қауіпсіз транспорт. Екінші мәселе экологияның тазалығы. Неге десең, қазіргі таңда автокөліктің көбеюіне байланысты табиғатты ластандырып жатыр. Бұл көлік мына альтернативтік энергия дейміз, күн сәулесімен жүреді, сондықтан бұл табиғатты қорғайды. Үшіншісі мына үлкен қалалардағы автокөлік тосқауылдары, пробка деп аталамыз, бұны да шеше алады. Және төртінші бұл жердегі айта кететінім, қазіргі заңға сай цифрлық экономикаға байланысты бұл транспорт ақылды көлік болып есептеледі, мына ақылды технология жатады. Себебі бұл жерде жүргізуші жоқ, бәрі бұл жерде сандықталған. Мына көріп тұрған көліктеріңіз 18 жылы біз Берлин қаласында өткен үлкен транспорт көрмесінде шығарған едік. Бұл манағы жылдам көлікке жатады, сағатына 500 км дейін алатын көлік. Бұл жерде мана жүк таситын көлік те бар, адам таситын көлік те бар, олардың модельдері көп. Соны біз көмектескеніміз жер алудан бастап, мына жолын, транспортты шығарудан бастап, мына өнеркәсіп орнын салудан бастап, и кейінгі сертификация алуына дейін біз көмектесіп, бұл транспортты қазір үлкен деңгейге көтеріп, ары қарай бұл транспорт өзі дами алады біздің көмегімізсіз. Сондықтан қазір араб елінде арабтар қолдап, бұл транспорт араб елінде салынып жатыр. Екінші менің айтайын дегенім, ол мана қымбат бағалы металдар. Оның ішінде біз білеміз манағы алтын жатады. Неге біз алтынға инвестиция істеп отырмыз? Себебі қандай да бір дағдарыс болса экономикада, алтын ешқашан өзінің құндылығын жоғалтпайды. Ол әрқашан да өсіп отырады, ешқандай инфляцияға түспейді. Сондықтан біздің негізгі үлкен салымыз 1 миллион жарымдай мына инвестиция істегеніміз, ол біріншіден Орал алтыны болып табылады, одан кейін Гана, Танзания алтыны болып келеді. Соның ішінде ең көлемді біздің бизнес саласы бұл мына Орал золоты болады. Орал золоты болашақта біз 860 тонны алтынды жер бетіне көтеруіміз керек. Биылғы жылы
жоспарланып отырған ол мана фабрика өндіріс орнын салу. Екінші тағы бір біздің үлкен жоба салынып отырған инновациялық базальт технологиясы. Бұл өте болашақта осы рынокта өзінің үлесі үлкен бизнес саласы болып есептелінеді. Жаңа біз бірінші айтып кеткен транспорт жүйесі болашақта 500 триллион рынок алатын болса, а мына базальт жүйесі 1000 триллионнан астам мына рынок көлемін алады деп отыр. Себебі неде? Себебі тағы да айта кететін мына металлургия жүйесін болашақта осы базальт жүйесі рынокта ығыстыруы мүмкін. Қазіргі таңда металлургия өнімі бір жағынан оны өндірудің өзі экологияға зиян болып келсе, және одан шығатын өнімнің олар шірейді, көпке бармайды. А мына базальт технологиясы бұл мана жанартау қалдықтарына істелінеді, шикізат өте жеткілікті, жер бетінде көп, арзан. Екіншісі мана үзілмейтін мана базальт жібі деп аталады. Бұл тұрмыстан бастап мана космос жүйесіне дейін қолданылады. Себебі біріншіден шірімейді, мана коррозияға жатпайды. Екіншіден бұл қайта-қайта өңделе береді. Үшінші арзан. Және бұның өндірісте экологияға зияны жоқ. Сондықтан болашақта бұл манағы үлкен бізге жетістік әкеледі деп отыр. Қазіргі таңда фабрикада мана фабрика салынып отыр. Төртіншісі бізде манағы суши мастер дейміз. Суши мастер бұл манағы не ресторан жүйесі. Мейманхана дейміз манағы жапондық. Және бұның негізгі қағидасы мана өзің бірге алып кет деп аталады. И қазіргі таңда біз 38 ресторан аштық. Кеше осы күні кеше Беларусияда Минск қаласында екінші ресторан ашылды. Үшінші ресторан ашылды. Беларусия бойынша төртінші ресторан ашылды. Бұл жерде біздің негізгі инвестиция бізге 100%-тық табыс көзіне келеді. Бұл жерде манағы басқару мен финансық жүйесі бәрі біздің өз қолымызда. Қалған елдерде біз 50-50 манағы Алекс Яновский мен. Суши мастер қазіргі дағдарысқа байланысты, үйғамаққа байланысты. Бұл жерде мана ең басыма өзің бірге алып кет дегеннен кейін бұл бизнес тоқтаған жоқ және қайта өсіп дамып жатыр. Сондықтан бұл жерде болашағы өте үлкен. Болашақта 50 біздің өзіміздің компания қазір алға қойып отқан мақсаты осы 2 жылдың көлемінде 500 мен 1000 ресторандай ашу. Келесі тағы біздің табыс көзін салып отқанымыз ол Китмар фильм өндірісі дейді. Мен есімде Андрей Фёрш Хабраттың айтқаны, менің өмір бойы арманым осы мәдениет саласындағы осы кинофильм өніміне манағы инвестор болу деп. Себебі осы бизнес саласының ішіндегі, бизнес көзінің ішіндегі ең көп табыс көзіне келетін осы кино индустриясы екен. Себебі бір айда 300 бен 500% дейін табыс көзіне келуі мүмкін екен. Соның ішінде қазіргі біздің манағы мынау Драк Адам Айдақар деген кейіпкеріміз манағы осы кино индустриясында осы уақытқа шейін Азия мемлекетінде өзінің бірде бір супергерой болмаған екен. Супер кейіпкері. Біз білеміз басқа манағы Өрмекші Адам дейміз, Бэтмен дейміз манағы, Темір Адам дейміз, басқа мемлекеттерде Европада мана Америкада өзінің супергерой болса, Азия мемлекетінде бірде бір осы уақытқа дейін супергерой болмаған екен. Сол біз қазіргі таңда осы Айдақар Адам деген өзіміздің супергероймызбен нарықтық экономикаға шыққымыз келіп отыр. Бұның манағы авторы осы кино индустрияның манағы біз 50-50 кіріп отырық бұл жерде. Нұрлан Мамекеев и біздің компания манағы. Осыны қаржыландыру арқылы біз биылғы жылы Құдай қаласа осы жылдың аяғына дейін біздің киномыз жарық көреді деп отырмыз. Ең бастысы бұл жерде осы кино өнімі Үндістан мен Қытай мемлекеттерінде шығады. Себебі Қытай мен Үндістанның өзі біз білеміз жарты әлем болып есептеледі халық санынан. Сондықтан біз үлкен рынокқа шығып, үлкен табыс көзіне болашақта ие боламыз деп отырмыз. Одан кейінгі келесі біздің манаға инвестиция істеп отқан сала ол Шикард онлайн платформасы. Бұл да бұл бір ақылды технологияға жатады. Манаға приложение арқылы соткіден болсын, қандай да бір неден бұл жердегі бұл платформа мана бизнес қожайыны мен тұтынушы арасындағы бір келісімділік жеңілдік жүйесі арқылы тиімділік тұтынушыға да береді и мана бизнес көзін басқарып отқан қожайынына да береді. Сондықтан бұл әлемдік тұрғыда үлкен рынокты алайын деп отыр и бұның бір жақсысы рынокқа шыққаннан кейін келесі айдан бастап бізге табыс көзін әкеледі. Бұл өте үлкен ақылды жоба болып есептелінеді.
келесі бір тағы біздің салым отқамыз ол синтетикалық алмаз өнімін өндіру. Біздің жоспар бойынша Алматыда осы зауыты салыну керек. Қазіргі таңда қазіргі жағдайға байланысты біз шекараның жабылуына байланысты осы келе жатқан зауытқа келе жатқан өнімдер шекарадан өтпей қалды. Сондықтан кішкене кешігіп жатыр. Бұл жердегі синтетикалық алмаз дегеніміз не? Біз білеміз, табиғатта алмаз өнімі мыңдаған жылдар бойы пісіп жетіледі. Біз қазіргі таңда осы инновациялық өндіріс арқылы оның манағы пісу жетілуін лаборатория арқылы 4-5 күнде біз жетілдіре аламыз. Және бұл алмаз өнімі бүкіл салада, бизнес саласында қолданылады. Медицина болсын, манағы бұрғылау несінде болсын, мана ашекелеу ювелирный манағы зелье дейміз ғой. Әшекей өнімдерінде де қолданылады. Сондықтан бұның даже қазіргі жаңадан шығып атқан принтерлерде де қолданылады. Болашақта космос әлемінде де қолданылады. Сондықтан бұл қолданыс өнімдері шексіз. Сондықтан бұл салаға да біз өнім салып отырық. Келешекте біз манағы бізде алтын өніміне инвестиция істеліп отыр, алмаз өніміне инвестиция істеліп отырғаннан кейін болашақта осы екі өнімді біріктіру арқылы өзіміздің манағы әшекелендіру манағы ювелирлік брендін шығарамыз деп отырмыз болашақта. Сол өнімге жету арқылы біз үлкен табыс көзіне ілігеміз бұл жерде. Келесі бір табыс көзі біз салып отқан ол жылжымайтын мүлік. Бұл жерге 2 миллиондай инвестиция істелінді. Соның ішінде бізде қазір жер Краснодар өңірінде бар, Қырымда бар және шетелде Таиландта бар. Өткенде көктемде осы демалыс орнын салуға рұқсат қағазы келген құрылысына. Бірақ қазіргі жағдайға байланысты жауап болғаннан кейін біз кішкене тоқтатып отырдық. Болашақта біз осы демалу орындарын салу арқылы үлкен табыс көзіне жетеміз деп отырдық. Келесі біздің айта кетейін дегенім ол мана криптовалюта және блокчейн. Бұл өте үлкен тақырып. Себебі қазіргі таңда бәрін толғандыратын, бәрін құлақ қағыс болып жүрген бұл қазіргі жаңа тема, жаңа тақырып бұл көбісіне мана криптоэкономика және блокчейн. Қазіргі таңда біз 15 январда өзіміздің криптоюнитімізді біз эфирімнің платформасына шыққанбыз. Бірақ ол көрсетті бізге оның мана скор жылдамдығының баяу болғаннан кейін бізге келіспейтін болғаннан кейін біз өзіміз тендер жариялап соның ішінде бір компания Stamino деген компания ұтып алды. Қазір біздің өзіміздің блокчейніміз дайын тұр. Қазіргі біздің токендарымыз өзіміздің блокчейнге көшіріліп жатыр. Жаңа айттық қой, карантинге байланысты біздің мына заң отделі Америкаға шыға алмай отыр. Біз қазіргі таңда лицензияны манағы Америка, Швейцария және Эстония мемлекетіне алайын деп отырмыз. Ол дегеніміз не? Болашақта біз әлемдік рынокқа шығу жоспарлап отырмыз. Сондықтан осы бағыт бізде мына карантин кезінде өте дамып жетіліп жатыр. Және осы криптоэкономика саласында бізде қазір өзіміздің блокчейн шыққаннан кейін бізде осы блокчейнде үш токеннің үшеуі де болайын деп тұр. Жаңа өзіміз айтып кеткен криптоюнит бұл манаға электрондық акция дедік. Security токен деп аталады. Security токен болғаннан кейін ол бізге келешекте дивиденд табыс көзін беру керек. Оның артындағы тұрған мына осы жаһандық портфельдерді мен сіздерге қазір айтып отырмын. Екіншісі бізде Utility токен дейді. Utility токен дегеніміз осы біздің блокчейннің өзінің электронды мана активі. То есть қандай да бір транзакция істесек, соны қолдану арқылы біз келешекте осы Utility токенді қолданамыз. Оны кеше Мария Антоненко бізге айтты, қай осы саланың қалай дамып жатқанын. И бізде болашақта Utility токен 8 миллиард деп жоспарлағанбыз, бірақ шығады екен 8 миллиард 123 миллион 456 мың 789. Себебі мына сандар бізде хабарат өте осындай сандарға номерлоға өте көп мән береді. Сондықтан осындай санды біз таңдап алыппыз. 8 миллиардтан астам бізде Utility токен шығады. Оның бағасы осы рынокқа шыққанда 1 центпен шығады. Болашақта ол сұраныста болғаннан кейін ол өсіп отыратын болады. Біздің қазір блокчейнде көп платформалар ашылып жатыр. Соның ішінде манағы қаржы данышманы деген ойын осы блокчейн арқылы бізге қазір бірінші версиясы
дүниеге келе жатыр. Кеше Антоненко айтты, біз бірінші ойнап көрдік деп, содан тағы да өзгерістер, Антофеж өзгерістер әкелгеннен кейін, тағы да өзгерістер енгіздік, и осы жақын арада ол мына блокчейн арқылы интернет жүйесіне шығады. Одан кейін біздің тағы бір бизнес саласы, біз қаржыландырып отқан, ол манағы Америка және Ресей биржа қорларына қатысу. Бүгінгі таңға дейін біздің компания көптеген әлемге әйгілі компаниялардың акциясын алып келді осы фонды нарығындағы. Сондықтан осы салым арқылы біз барлығымыз кімнің қолында криптовалют бар, солардың бәрі мана Apple, Google, Amazon, Visa, McDonald's компанияларының иегері болып танылады. Соның ішінде мен де өзім осы компаниялардың иегерімін. Но қазіргі таңда осы фонд нарығына біз тоқтатып отырық, себебі қазіргі дағдарыс бізге мүмкіндік бермей отыр. Және Андрей Федорович Хабраттың жоспары бойынша осы фонды қоры әлі төменге түседі деп отыр. Сондықтан август айынан бастап біз үлкен қомақты қаржы салу арқылы келесі жылы осы бағыттан біз табыс көзін көреміз деп отыр. Негізгі біздің бірінші айта кетерім, алғашқы 30 мартта осы криптовалют бағдарламасы бастамасын алғанда бізде оған дейінгі құрылған Андрей Федорович 4 жыл бойы өзі осы үлкен бір портфель құрған екен. Соның құны 12 миллион болған. Сол криптовалют бағдарламасы осы бастамалғанда сол 12 миллионды біздің бәрімізге инвесторларға бөліп тастады. Сендер осы 12 миллион портфельдің иегерлерісіздер деп. Енді бүгінгі таңда қарап отсақ, 1 жылдан астам уақыт өтті. Сонда біз 8 есеге өсіппіз. Қазіргі таңда біздің портфельдің құны 31 март 20 жылғы уақытта 4 миллион, 404 миллионға дейін көтерілдіміз. 404 миллион 737 мың. Сонда біз 8 есеге өскен екенбіз. Себебі біздің манағы компанияның өсімі айына 57%-ке өсіп отыр екен. Қандай да бір дағдарыс болып отыр бүкіл әлемде, бірақ бізге оның қатысы жоқ. Біздің активтер күн сайын өсуде. Енді алғаш уақытта қазір мына карантин ашылғаннан кейін тағы басқа активтеріміз өзіміздің мана құндылықтары көтеріледі деп ойлаймын. Соның ішіндегі ең үлкен осы портфельдегі біздің ең көлемдісі бұл манағы Орал алтыны болып келеді. 77% алып отыр. Негізгі біздің портфельде біздің инвестиция салған ол манағы инновациялық транспортқа біз 65 миллион салып, біздің портфельдің 16%-ын артығын алып отыр. Недвижимостьқа 5 миллиондай салынды. Мана алтын саласына соның ішіндегі мына жердегі 76%, 77% деп отыр қой. Сол топ 5 компанияға кіретін аудиттік тексерісте осы біздің Орал алтынның құндылығы 310 миллионға дейін көтерілді. Суши мастер біз 7 миллионға жақын салдық ақша. Оның ішінде 2%-ы осы біздің портфельді алып отқан қазір суши мастер. Бірақ күн сайын бізде мана ресторандардың ашылуына байланысты бұның манағы пайыздық көлемі өсетін болады болашақта. Енді мәдениет саласына келсек, соның ішінде мана киноиндустрияға біз 1 миллиондай салыппыз. Енді бүгінгі таңда осы жылдың аяғында Құдай қаласа бәрі жақсы болып, кино өнімі рынокқа шығатын болса, бұл жердегі мана біздің инвестиция бізге бірнеше есе қылып табыс көзін әкелуі мүмкін. Соның ішінде жаңа айтып кеткен мана фонды нарығы деп айтып отырық, біз қазір 53 мың ғана салып отырық, себебі біз біраз ақшаны бәрін шығарып алдық бұл жерде. Қазіргі жағдайға байланысты август айынан бастап біз үлкен көлемде өзіміздің мана түскен ақшаның біраз қомақты көлемін осы фонды нарығына салғымыз келіп отыр. Себебі бәрі осы жағдай біткеннен кейін рынок қайтадан орнына келеді деп отыр. Және мана криптовалюта саласына біз 1 миллионнан аса салыппыз. Ол біздің портфельдің әзірге мана 0.25%-ын ғана алады. Сосын тағы бір біздің сала мана инновациялық базалық технологиясы. Оған 2 миллионға жақын ақша салдық. Қазіргі таңда ол бізге 1%-ке жетпейтін көлемін ғана алып отыр. Себебі қазір мана Гданьск қаласында фабрика салынып жатыр, май айында ашылу керек еді. Но бірақ қазіргі жағдайға байланысты кішкене кешігуі мүмкін. Бірақ бел біз еш салада бізде жұмыс әлі тоқтаған жоқ, жайлап жүріп жатыр. Жаңа айтып кеткен мана шикард саласы, бұл өнімнің мана авторы біздің өзіміздің жерлесіміз Серік Төрекеш болып келеді. Біз 5 миллионға жуық ақша салыппыз. Осы июнь айында осы шикард интернет платформасы бізге іске қосылу керек. Келесі мана біздің салым ол мана алмаз. Алмазға 1 миллионнан астам ақша бөлініпті. И осы портфель біздің манағы қай салаға біздің ақшаның салынғанын көрсетіп отыр. И қазіргі таңда жаңа
тез арада осы біздің портфельдің өсуі қазіргі таңда біздің криптовалютаның бағасының өсуіне де әкеліп отыр. Енді ең басты біздің мана айтып кеттік қой, бірінші оқу бөлімі дедік. Себебі бірінші финансық сауаттылық керек дедік. Екінші сіз сыра осы жобаға келгенде сіз сыра сіз бірден жаһандық мана инвестиция нарығында мана портфельге ие боласыз дедік. Егерлікті беріп отыр. Енді үшіншісі бұл мана көп деңгейдегі крауд инвестинг. Себебі бізде бірінші оқу алда тұрса, одан кейін егерлік болса, үшінші бизнес деп отыр. Себебі бүгінгі таңда сіз осы бизнеске келсеңіз, осы жобаны толықтай меңгерсеңіз, сіз өзіңіз болашақта түсінесіз. Бір жағынан манағы финансық біліміңіз артады, екінші жақтан сіз егер болғаннан кейін осы портфельдегі сіздің ақшаңыздың қалай жұмыс істеп жатқаныңыз тәжірибе жүзінде сіз көре аласыз. Сосын үшіншісі осы жобаға көзіңіз жеткеннен кейін сіз білесіз қолыңызда қандай мүмкіндік ұстап отырғаныңызды. Сондықтан сіз өзіңізден өзіңіз айналаңыздағы өзіңіз туыс адамдарыңызға осы жоба туралы айта бастайсыз. Сонда бизнес жобасы құрылады дегеніміз сол. Мана болашақта біз дивиденд табысын көретін болсақ, әрбір портфель іске қосылғаннан кейін табыс көзіне шыққаннан кейін бізге дивидендті әкелетін болады. А қазіргі таңдан бастап сіз бүгіннен бастап табыс тапқың келеді десеңіз, онда мана көп деңгейде краудинг жүйесі мен маркетинг план арқылы сіз қазірде табысқа ие бола аласыз. Себебі қандай да бір адамға айтып, ол адам сіздің артыңыздан келіп салым салатын болса, сіз осы сатылық деңгейде өзіңіздің проценттеріңізді көре аласыз. Бірінші саттан сіз 8% көрсеңіз, келесі саттан 7%, одан кейін 3%. И әрбір сатыға байланысты сіздің проценттік табысыңыз өсе береді. Сондықтан бұл жердегі біздің маркетинг жоспар өте оңай және бұл жерде ең бірінші айта кететінім манағы көп деңгейдегі бизнестен артықшылығы біздің бизнестің сіз келіп салым салғаннан кейін сіз адам шақырасыз ба, шақырмайсыз ба, сіздің ақшаңыз 100% сізге жұмыс істейді. Ең құндылығы біздің бизнестің осы да. Содан кейін осы жобаны игеру арқылы сіз түсінгеннен кейін сіз адамды осы білімді алғаннан кейін оқу біліміңізді арттырғаннан кейін сіз адамдарға осы мүмкіндікті айту арқылы сіз осы маркетинг план жоспары бойынша табыс көзіне көресіз. Бүгінгі таңда бізде осы маркетинг жоспары бойынша сіз 37%-ке дейін табыс көзін көре аласыз. Мен өз басымды алсам, біздер осы адамдарға айту арқылы қандай да бір біздің командамыз бар, олар өздері саналы түрде осы бизнестің мүмкіндігін көргеннен кейін өздері таңдап, өздері қандай да бір оқу құралдарын алғаннан кейін содан түскен проценттер арқылы біз үшінші табыс көзі бұл жердегі осы көп деңгейдегі крауд инвестинг маркетинг жоспарынан табыс көзін көріп отырмыз. Бұл жерде табыс көзі өте үлкен. Сосын манағы көп деңгейдегі бизнес саласындағы сияқты айдың аяғында өзіңіздің мана айналымыңызды күтпейсіз. Қандай да бір адам бір ай бойы төлем істесе, сол түскен ақшаны сіз сол бойда қолданып, немесе өзіңізге тағы да оқу құралдарын сатып аласыз, мына криптовалюта балын, немесе ол ақшаны шығарып қолдануыңызға да болады. Енді келесі тақырып бұл біздің манағы жобадағы промоушнер мен жаңалықтар. Осыны мен келесі әріптесім, өзімнің осы бизнесте бірге атсалысып, бірге жұмыс істеп жүрген осы бизнесте үлкен табысқа жеткен қазіргі таңда біздің компанияның бағдарламасы бойынша вице-президент, бұл кісі де үлкен инвестор осы саладағы, мастер профи тренингін өткен, осы бизнесті шын жүрегімен жүрген үлкен командасы бар Жұпар ханымға бергім келеді. Жұпар. Рахмет, Батыр. Рахмет, Батыр. Көп рахмет. Рахмет. Қандай да бір жақсы шешім қабылдағаныңызды қалаймын. Барлықтарыңызға сәттілік. Жұпар, сөз саған. Рахмет. Жақсы. Рахмет, Батыр. Сәлеметсіздер ме? Менің аты жөнім Кенжебаева Жұпар, Қазихан қызымын. Астана қаласында тұрамын. Естіліп жатыр ма? Батыр, жақсы айтып жатыр ма? Бүгін мынау жаңа Батыр жақсы айтып өтіп жатыр. Мен жақсы естіліп тұрмын ба? Иә, естілесі. Біз кеше осы айдың мамыр айының 4-ті күні біз екінші бөлімнің екінші кезеңіне өттік. Өзіңіз жақсы білесіздер. Бұған дейінгі кім егер осы екінші бөлімнің бірінші кезеңінде біз мысалы ойыптар дейміз ғой, былайша айтқан кезде жаңағы жаңартылған оқу құралдар деп айтылады ғой негізі. Соның бізде болды
он түрі болатын болса, қазір соның екінші бөлімге біз өткеннен бері ойыптың саны қазір 5 түрлі болып қалды. Мысалы, $250 деген, $50 бар, $250 бар, онан кейінгісі $1000, $4000, $10000 қазір. А бұрында бізде 500 орлық осындай юниттің түрлері болған. 500 болды бізде, 350 болды, 2500 деген болды. Қазір оның бәрі азайған, қазіргі бүгінгі 5 түрлі юнитпен алуға болады, 5 түрлі оқу құралдарын, жаңартылған оқу құралдар деп айтамыз. Сонымен қазір мысалы, $1000-ға мысалы есеңізде болса, біз өткен жылы 30 мартта өткен жылғы 19 жылы біз $1000-ға 400 мың криптовалюта келетін еді. А қазір енді қарап отырсаңыз, сол $1000-ға 8333 ғана криптовалюта келіп жатыр екен. Бұл деген сөз, қараңыз, уақыттың, қарасаңыз, бір болмайтын бір жылдай уақыт қана, бірақ сол бір жылдың өзі қандай біздің алға қандай жылжып кеткенімізді көрсетеді бізге. Бұл оқу құралдарын бүйтіп негізінен айтқан кезде ойыппы байшында оқу құралдары мына өмірде өте қарай, өте керек бүгінгі күнге өте актуальны. Тем более қазіргі мынандай карантинде отырған уақыттарда бұл өте керек оқу құралдары негізінен. Оны сіз өзіңіз осындай сауатыңызды ашасыз, оқып үйренесіз, оған қосып сізге криптовалюта береді. Ондай, мен біраз компанияларды білемін, сізге оқып үйретіп, оған еще саған криптовалюта береді өзінің деген ол еш жерде жоқ. Сіз оқығаныңызға ақша төлеп, болды сонымен, сіз оқып шыққаныңызға ақша төлесіз, сонымен болды. Ал бұл жерде сізді оқытады, оқытқан үшін сізге еще криптовалюта береді үстінен, өзіңіз ойланыңызшы. Осына компанияны бар ма вообще негізінен? Сондықтан бұл өте керек нәрсе. Бұл қазір күннен-күнге өмір дамып жатыр. Осы карантиннің өзінде, мысалы, бір екі айдың ішінде қандай жаңалықтар болып жатыр, мысалы, әлем бойынша. Сондықтан қазірден оқудан адам қашпау керек, күнде оқу керек, мен елудемін, мен не болса 60-тамын деген жоқ қазір. Сондықтан оқуыңызды өзіңіздің сауатыңызға ашқан өзіңізге әрқайсымызға керек нәрсе. Бұрылса келесін өткізсем. Онан кейін қазір локап ашу деп атымыз, кеше осы 9 март биылғы. 9 марттан бері локап деген ашылды. Ол байынша айтқаныңызде, сіздің мысалы $1000-ға деп айтайық, жаңа 400 мың келді, осымен мен мысалға осын келді, 400 мың алған болсаңыз, өткен жылы марттың 30-ында. Соның қазір мысалы 350 күн болған кезде сіздің кабинетіңізде сол сатылып алынғанда, кабинетке 350 күн болғанда сіздің 1% босап шығады. Соның байынша локап деген ағылшынның сөзінен шыққан, локап ашу деген байынша өзіңіздің кабинетіңізде сол салынған. Кабинетіңіз сіздің жаңағына жаңартылған оқу құралдары дейміз, ойыпты сатып алғаныңызға 350 мың болғанда, соның 1%, 1% босап шығады. Сіз оны өзіңіздің ыңғайыңызға қарай жұмсасаңыз болады, сатсаңыз болады. Не болса, тағы да қазір мен алдызақты айтып өтем, жаңағы стейкинг дейміз, депозитный счетқа салуға болады. Бұл депозитный счеттің жаңағы банкке барып, мысалы, сіз қолыңыз ақшаң болатын болса, барып банкке барып депозитке қойған сияқты, бұл да дәл осылай. Бұл жаңағы айттым ғой, если сізге 350 мың болған кезде, сізге 1%, сізге проценті, жаңағы пайызы сізге босап шығады. Екінші ол бір жылға дейін, бір жыл 6 айға дейін сізге 1% болады. Бір жарым жылдан 7 ай дейміз ғой, 12 айға дейін біз сол күнне ашылғаннан бастап 1.5% болады. Осылайша 3 жыл деп былайша айтқан кезде 35 ай, былайша мен айтам 3 жыл деп айтамын. 35 айдың ішінде сіздің кабинетіңізде тұрған бүкіл жаңағы тұрған кабинетте тұрған бүкіл криптовалютаның бүкіл количествосы деп айтайық, соның бәрі босап шығады. Қанша болса 1 миллион бар ма, 100 мың бар ма, қаншасы бар, сол 35 айдың ішінде оның бәрі босап шығады. Ол босап шыққан криптовалютпен не істейміз? Мысалы, маған біреулер айтады, бар менде кісілер командамда, мен жұпар өткен жылы 3000 доллар ұстаған кезде 400 мың криптовалюта алдым. Ертең мекемемнен шықты бастап, мен соның шетінен бастап мен сатамын 4000-нан. Әрине ол сіздің еркіңізде 4000 сатасыз, ол әр ай сайын келген кезде саған 1% босап шығып отырады. Мартта, апрельде, майда деген сияқты, вот әр ай сайын келген ай жаңарып келген кезде сізге 1% босап шығады.
ол сіздің еркіңіз. Төртінді әрине, қазір баған білесіздер, 18 сент пен 22 сенттің ортасында болып жатыр. Сіз оны сатсаңыз болады, бірақ бір жағына қарасаңыз, байша қаранды 4000-ді сатып жесеңіз болады, бірақ негізінен әр жұмыстың өзінің как бы ережесі бар, былайша айтқан кезде. Мысалы, шын байынан сауатты инвестор, ол 4000-ді ол ешқашан сатпайды. Ол сіздің әлі активіңіз. Мейлі сол, биыл 400 мың, өткен жылы 416 тонна, тағы 4 миллион алсаңыз, ол мысалы қазір сіздің сататын 4000-іңіз, ол сіздің активіңіз, ол сізге әлі пассив беру жоқ. Сол 4000 кіріпті, егер сіз мынау стейкингқа жаңағы депозитке салатын болсаңыз, содан түскен ақшаны мінекей соны жұмсауға болады. Ол инвестордың ережесі ол. Ол мінекей шынымен ол пассив деп айтылады. Мысалы, сіз жаңағы 4000-ді салдыңыз, соны мінекей бір айға салатын болсаңыз, сізге 1% береді. Иә? Ол қазір пока біз мынау кабинетте, личный кабинетте пока біз блокчейнге өтпегенше, сізге крипто юнит береді 1%. Қалай біз кабинетті қазір блокчейнге жаңа бұл батыр айтып өтті. Қазір біз қайда мынау жаңағы блокчейнге өткен кезде, өткен күннен бастап, июньнен бастап бізге возможно деп айтайық, енді неге уже крипто утилити токенмен келеді. Утилити токенмен келеді, ол жаңағы біздің блокчейннің өзіміздің жаңа платформасының өзінің ақшасы. Мына жерде мен айтам, негізінен бұл стейкингтің өзі анау осы жылдың нерті жаңағыдай постоянно болады, өмір бойы болады деген нәрсе емес, бұның өзі жаңа депозиттің өзі бір уақытша болатын нәрсе. Мүмкін жылдың соңына дейін болады, может августке, енді август емес, может жылдың соңына дейін бұл депозиттің өзі болмауы мүмкін. Өйткені бұл депозитті ұстау былайша ғана қарағанда компанияда өте тиімсіз алып баратқандай болып тиімі бар деп айта алмайсыз. Өйткені қазір бұл жаңағы батыр жақсы айтып өтті, 80 миллиард кіріптен бар. Соның 8 миллиард жаңағы үстіндегі 8 миллиардтың үстінде 123400 деп айтып отыр. Сол соны сізге ол компанияның одан артық ол безразмерный деген нәрсе емес. Ол 80 миллиард бар ма, одан артық үстінде жоқ. 80 миллиард. Оның қазір бүгінгі күнге почти что 30 миллиардын сатып жеттік. Сондықтан ол қазір не қазір мысалы мына стейкингқа депозитке қойған сіздер ақшаны түсіп жатқан үстінен нені ол компания өзінің қорынан беріп жатыр деген сөз. Егер мінекей 1%-ке береді бір айға, 24 айға 2.5%. Егер әр адам қазір бәрі негізінен сатып жатқан адамдар өте аз, елдің бәрі неге салып жатыр, стейкингке салып жатыр депозитке 24 ай, ол 2 жыл. Егер әр адамға 2.5%-ке беретін болса, кеше біз есептеп шыққан кезде ол 10 миллиард кредит берілу керек екен. Олды өзінде бар 80 миллиард қана крипто юнит бар. Оның бәрін ол компания өзіңіз ойлаңызшы, ол өте тиімсіз. Сондықтан қазір осындай мүмкіндік болып тұр. Сондықтан егер сіздерде кабинеттеріңізде босап шыққан жаңағыдай крипто юнит болатын болса, мен өзімнің атымнан мен сізге осындай ұсынатын едім. 24 айға 2.5%-ке мүмкіншілік болып тұрған кезде соны осындай мүмкіндікті пайдаланып қалыңыздар деп айтатын едім. Мен өзімнің жанымнан қосып отырған осындай сіздерге кішкене қосатын болып отырмын. Бұдан кейін енді мынау бәріміз иә неше күннен бері айтып жатырмыз, вип клуб, вип клуб. Бәріңіз осы вип клубтың ашылуымен құттықтаймын мен сіздерді. Вип клуб не береді бізге? Вип клуб қай күнде айттым мен, вип клубтың атынан да көрінді. Бұл элитный енді көп қой былайша айтқан кезде. Бұның өте несі өте көп жаңағыдай пайдасы. Атынан көрініп тұр виптің өзі иә. Бұл қазіргі вип клубқа кірген кісілер жаңағы, егер сіз вип клубтың мүшесі болмайтын болсаңыз, сіз жаңа айтып отырған депозитке сіз неңізді қоя алмайсыз, крипто юниттеріңізді қоя алмайсыз. Онан кейін бұл жерде жаңағыдай ішінде обмен дейді, айырбастау. Айырбастауды жүргізе алмайсыз. Онан кейін бұл жерде көптеген оқудың түрлері бар, жаңағы оқу құралдары. Соның бәрін бұл жерде 75%-ке дейін сіз скидкамен оқи аласыз. Бұл тек қана вип-клубтың ғана осындай ерекшеліктері бар. Ол басқа кірмегендермен негізінен әзір айтылып жатыр қазір негізінен. Бұл вип-клубтың өзі қазір әзірге май, августке дейін болады. Августтен кейін уже міндетті түрде вип-клубқа міндеттелетін болады адамдар кірмеуге.
осын, одан кейін веб-блогқа кіру үшін, я, өзіңізде білесіздер, жай партнер деп, серіктесі айтылады, 10%, $10 кіруі. Президенттер $100. Мысалы, мен вице-президент жөнінде, мен вице-президент ретінде, мен $80 төлеймін. Бұл серіктес, мысалы, $10 ақша салады. Одан кейін ол веб-блогтың мүшесі болып шығады. Ол, одан кейін жаңағы жарнаны төлеп кіргеннен кейін, ол веб-клубтың мүшесінің алатын жаңағы жүйесі проценті жоғары болады. Жай кірмеген адамнан гөрі. Бұл не барлық жерде бар, негізінен көрсеңіздер болады жаңағы кімнің қанша кіретіні жөнінде. Промоушендер мен жаңалықтарға кіретін болсақ, қазір барлық тіркелетініне бұрындағыда емес, қазір тіркелетін тіркеу регистрация дейміз. Барлығы мынау жеке инвестор кабинетінен өтіп жатыр. Бұрындары мысалы криптоинге кіре ма, жаңағы скайвейдің нелеріне кіретіндер сол кабинетке кіріп жасайтын еді. Қазір барлық тіркелулердің бәрі өтеді жеке инвестор кабинетінен. Ол жерде жаңағы 8 ереже оқу құралы деп айтылады ғой, негізінен сол бар, соның ішінде мерзімі промоушнның уақыты қазір басталды, биыл 30 марттан осы жылдың соңына дейін, жаңа жылға дейін, 31 декабрь соңғы күні. Мысалы, бұл промоушнның ең керемет жері, сіз 200 юниттен салатын, сіз 5 адам шақырып, соңыңыздан деп тіркейтін болсаңыз, сізге компания 350 юнит ақша төлейді қазір. Ол сіздің қарбай айлығыңыз деп айтуға болады. Не болмаса, премиальный деп есептейсіз ба, қалай етсеңіз, енді өзіңіз білесіз. Кеңесші деген консультант, иә, ол сіз соның бір 50 күннің ішінде сіз соңыңыздан 5 консультант жазып шығатын болсаңыз, сізге компания 800 кредит береді. Бұның енді мүмкіндіктері керемет. Егер президентке дейін жазып шығатын болсаңыз, кабинет сізге компания 134 мың юнитке дейін, иә, былайша ақша доллар ғой, сонымен сіз осындай ақша табыс көзін тапсаңыз болады. Осындай табыс көз бар. Енді бұл бүйтіп қарасаңыз, 5 адамды 200 минуттен шақырып, онда керемет қиын нәрсе емес. Тем более, қазір мінекей өзіңізде көріп отырсыздар бүкіл жаңалықты. Қазір орысшасы керек пе, қазақшасы керек пе, барлығы жүріп жатыр сіздердің. Осы өйткені мына карантин жағдайына байланысты қазір офистер жұмыс істеп жатқан жоқ. Сондықтан бәрін қазір біз мүмкіндігінше жеткізейік сіздерге. Мен осындайды білмей қалдым деп айтпасын деп, қазір күніне мінекей екі рет. Онан кейін күнмен таңертең кішкене көп жиналыстар жүріп жатыр. Осының бәрі сіздер қалып қоймасын, сіздерге мүмкіндігінше не болса да, енді мүмкіндігінше көптеп сіздерге жаңағы не жеткізу, жаңағы осындай жаңалықтарды. Егер сіздерге осы ұнаған болса, мына жағынымен ақша табуға болатынын білмеп едім дейтін болсаңыз, сізді осында шақырып келген өзіңіздің немесе хабарлассаңыз болады, сізге сол жөнінен айтып беріледі толығымен. Онан кейін тағы бір түрі, бұның жаңағы өткен жылы 5 жылдық мерейтойы болды компанияның. Енді биыл 6 жылы дейді, енді Москвада өтеді, иә. 5 жылы өткен жылы Индияда, Дели қаласында болды астанасында. Біз соған барып қатысып келдік. Оның ар жағында Гоа аралдарында болдық. Сол жерлерде сол кезден бастап мінекей компанияның 5 жылдығына айналға арналған қазір World Oil деген шықты. Алтын айтынан көрдім тұр, World деген алтын ғой. Соның World дегенің құны $8,000, ішінде 80 мың жаңағы ұлттық бонус бар. Оның және алтын жаңағы 35 караттық алтыны, диаметрі 40 мм. Сондай да түр бар. Бұл өзі саны шектеулі, өзі 350 бақтана. Соның қазір білмеймін, неше өзі қалған, неше өзі қарамадым, негізін 350 данамен ғана шықты. Өте шектеулі жаңағы қайшысуды шықты, өте аз. Енді негізінен не айтамыз? Бұл жерде 2014 жылы құрылды негізінен компания. Компанияның құрылғанына 5 жыл асты. Сізде сондықтан кейбіреу кезде маған айтады, компания 5 жыл болыпты, содан бері біз дегенің ұзақ деп. Сондықтан сіз компанияның жылға шыққан 5 жылымен крипто юниттің шыққан 1 жылын сіздер шатасып алмаңыздар. Маған кезде сондай сұрақ болады, компания 5 жыл болды. Ол компанияға 5 жыл болды. Ал криптоюниттің шыққанына 1 жылдан, мен 30 марттан шықты өткен жылы, 1 жылдан енді мен енді асты. Ал компания, иә, 14 жылдан бері мінекей қазір әлем бойынша 1 миллион 400 мыңнан астам серіктесіміз бар. Бұл 170-тен
астам елдегі бизнес бойынша қарасаңыз. Бұл жерде, өзі пейзе қарабысам, мынау қай жақтың тілі екен деп қаласыз, өйткен бұл жерде Африканың Ганна даже тілінде жүреді нелер, вебинарлар. Бұл жаһандық осындай мүмкіншіліктер бойынша қарасаңыз. Негізі бүгінгі күнге жаңа күнде айтып өтті Батыр, иә, бүгінгі күнге біздің компанияның портфелінің активтерінің құны бүгінге 404 миллион. Дәл бүгінгі күні, и то оның барлығы әлі есептелген жоқ. Соңына дейін. Бұл негізі жаңа әлемдік жаңа экономикалық эволюция деп айтамыз ғой. Сондықтан қазір жаңа, негізінен атынан да көрінді, негізінен жаңалыққа жақын болайық бәрімізден. Бәрімізде қазір көрінде жүріп отқанына жаңалықтарға жақын болып, сауатымызды ашайық. Түсінбеген жерлеріңіз болса, мінекей күніне жүріп жатыр, сонсын бәрін тыңдап, түсінбеген жеріңіз болса, мына жаққа сұраққа жазды, мына жерден түсінбей қалдым деп, сіз мынау айтады ғой, жоқ со временем, да? Сондықтан уақыттан өтіп келмес, неге жасым осындағы еді, мен қашан оқиын деген нәрсені алып тастаңыз. Қазір оқитын, ізденетін, өркендейтін уақыт. Біздің неге әлемнің жаңа экономикалық эволюциясының бар жаңағы айтатын осы ұраны осы. Оқы, ізден, өркенде. Өйткені, мысалы, жаңағы айтайын сізге, мен сұрақтарыңыз жауаптарыңыз болса, сұрақтарыңыз болса, маған жаза беріңіздер. Мен неғылам. Соңында мен қорытындылап айтайын дегенім мен сіздерге. Неге, иә, өткен жылы 30 мартта біз бірінші осы этабынан бастап, осы Алматыда хабар атып бастап, өзі бірінші этабын бастап, осы жерден тұсауы кесіліп басталды, иә. Біз үш күнде бүкіл бірінші этаптың бүкіл клиенттері сатылып өтіп кетті. Өзі барлығы 86 миллиард бар. Оның қазір 30 миллиардын почти что сатып жетті, 29 миллиард. Уже с копейками халды сужетін. Сондықтан қазір өзі оқытып жатыр. Бізде қалай? Бізде вообще СНГ деп айтады, қазіргі СНГ-нің адамдарына бізге үйреткені тек оқуды ақша табуды ғана оқытты. Мысалы, институтта біз оқыған кезде мен мысалы экономика жағын оқыдым Москвада. Бізде инвестиция, ақшаны табу керек, оны осындай 10% алып жаңағыдай жұмсам алу керек, оны көбейту керек дегенді мен қанша институт оқысам да мені бізге үйреткен жоқ. Сондықтан қазір мекеге оқитын, ізденетін бәрі интернетте тұр. Сізді шақырған адам бар мысалы, иә, мені осындайға шақырды. Түсінбеген жеріңіз бар ма? Сіз маған осындай енді маған керек емес дегенді қойыңыз, оның бәрін үйреніңіз. Өмірде мүмкіндай отырған бір әже шығасыз, иә, бір апа шығасыз, ата шығасыз. Сіз немереңіздің алдында мінекей осының бәрін біліп отырсаңыз, сізге қараңызшы қандай керемет нәрсе емес па? Мен соған мен сол жағын ойлаймын. Мысалы сіз біліп отырсыз. Мысалы кейбіреулер бар, мысалы да блокчейннің екенін, криптовалютаның не екенін өмір есік көрмеген даже кісілер бар. Ол не нәрсе дейді? Ал негізінен жауап берер бола ма? Жауап бер. Мына жерде Марат сәттілік тілепті, көп-көп рахмет Марат. Мәди сұрақ қойыпты маған, мана мен түсінбеген ғой, 80 миллиард емес пе, 8 миллиард емес депті. 8 миллиард, түсінбеген. Мәди, 80 миллиард біздегі ол крипто юнит бағдарламасы бойынша, қазір біз міне 30 миллиард сатсақ, қазіргі таңда біз 20 миллиардты сату. Одан кейін үшінші бөлімде 20 миллиард сату. Біздің айтып отқанымыз, біз қазір биржаға шығамыз деп отырмыз. Сол биржаға шыққанда біздің юнити токен шығады. Сол 8 миллиард деп отырмыз. Ол біздің мана блокчейннің активі. Сол блокчейн ертең бізге табыс көзін әкелу арқылы, мана жұпар жақсы айтып кетті ғой, қазір біз депозитқа салғаннан кейін, стейкингке салғаннан кейін, біз қазір мына блокчейннің рыноктың ашылып, биржаның ашылғанына шейін біз криптоюнит мана көлемінде балымен табыс көзін көреміз деп, мана депозиттағы жатқан біздің криптоюнит балы. Ал қалай біз биржаға шыққаннан кейін бізге табыс көзі Unity токен болып келеді. Себебі жаңа жұпар айтып кетті, біз егер осылай 2 жылға салғандар тарататын болсақ, бізде 10 миллиард криптоюнит таратылады екен деп. Бұл компания үшін тиімсіз. Ол үшін біз 10 миллиардты неге біз сыртқы рынокқа сатып, оған актив неге сатып алмаймыз дейді. Сондықтан мана хабаратыптың шешімі бойынша біз мана мына карантинге байланысты кішкене биржаға шығу кешігіп қалдық қой. Сол үшін сіздерге өзі айтқан срогында ашып, ана биржа ашылғанша бізге қазір криптоюнит балымен төлейтін болады.
қалай біз биржаға шыққаннан кейін бізге юлити токенмен төлейтін болады. Сол кезде ол да бізде табыс көзі, ақшалай келіп отыратын. Ай сайын біз алып отыраламыз осы процентті, ма юлити токенді басқа да бір фиатный ақшаға айырбастап, біз өзіміздің мына шотымыздан шығарып аламыз. Сондықтан қателеспеңіз, 80 миллиард бізде крипто болса, юлити токен 8 миллиардтан астам бізде. Ол мына қазір біз қалай биржаға шығамыз, заңдастырылады. Сол кезде біздің манағы электронный актив болып, біздің блокчейннің ол дүниеге келеді. Соны сосын жаңағыдай, мысалы жаңағы батыр айтып отыр, біз кешігіп қалдық. Біз кешіккен жоқпыз, біз уақытпен келе жатырмыз. Бірақ енді мына карантин дегенді біз ойлап шығарған жоқпыз. Әлем қазір ол жаңағы юзиске отдел, жаңағы заң жүйесі жаңа отделі, ол еще анау февральда барлық кетті. Мынау самолет ұшпағанына байланысты болып, біз бұл компанияның кешіген деген нәрсесі емес, технический жағынан біз ешқандай біз уақытымен келе жатырмыз. Біздің несі жаңағы біздің қазір бүкіл әлем мынау жаңағы коронавирус деп отырса, карантинмен осы айынан шыққанына байланысты ғана біз кешігіп отырмыз. Бұл жерде компания үлгере алмай не жаңағыдай соған сүйтіп отырған жоқ, сіздер сол жерін дұрыстап түсіңіздер. Карантинге бола. Қазір документтерді алып апару керек Америкаға, жаңағы или там Швейцарияға, Эстонияға. Оған бару керек, самолетпен адам жаяу бармайсың ғой. Бұған карантин болып, мынау соған ұша алмай отыр самолеттер. Сіздер сол жерін дұрыстап түсініңіздер. Қалай мынау карантин несі шешілетін болса, мінекей документтердің бәрі, мінекей юридический отделдің қолында тұр, хабаровский юридический отдел бар, оның бәрін жасап, оны соған қол қою керек. Жаңағы менің хабаров директор сол бар керек. Оның бәріне сол самолет ұшпағаны карантин бізге ұстап тұрған сол. Ата компания дейміз. Сонда жаңағы дұрыс айтты, мен бағана жазғанды түсіндім, 8 миллиард. 8 миллиард утилити токен, 8 миллиард ол безразмерный емес. 80 миллиард криптоинтенсіз, ол количествоса 80 миллиард. Бүгінгі күнге 30 миллиардты сатылып кетті жатырмыз. 8 миллиард утилити токен, ол безразмерный емес. Ол қазіргі бағасы осы бірінші шыққан кезде 0,1 центтен болады. Бір тиын дегеніңіз ғой, былайша айтқанда, иә, криптонимен, доллармен. Сондықтан сіз түсініңіз сол жерде. 8 миллиард жаңағы 123 миллион 456,789. Көрдіңіз ба, ана нарастающий мен алған оны, чтобы біз көп осылай көтерілсін деген. Сондықтан 8 миллиард утилити токен болады. Сіз оны да дұрыстап түсіндіңіздер. Бұл одан кейін кейінгі жаңа кіретін, мына даже сіз мына ойып алып кіремін дейтін болсаңыз, сіз болашақта сіз мына қазіргідей анау жаңағы внутренний ақшаны салып сіз кіре алмайсыз. Сіз ол үшін бірінші утилити токен алуыңыз керек. Утилити токен менде болады. Мынау жаңадан кіретін кісіге батыр қожа да бар деген сияқты. Сіз бізден алыңыз деп утилити токенді сырттан кіретін енді новенький алады, айтамын да жаңадан кіретін кісі. Олар бірінші утилити токенді алады. Утилити токенімен барып мына ойыптарды сатып алатын болады. Болашақта. Түсіндіңіздер ма? Сондықтан утилитидің өзі ол өте сондай. Количествосы өте ограниченный. Дұрыс айтып отыр, манағы біз айтып отырмық қой, утилити токен манағы 8 миллиард деп. Осылай жасанды тапшылық істеу арқылы біз 1 центпен ертең рынокқа шықсақ, тез арада оның құны көтеріліп отырады. Неге десең, қандай да ертең бізде біздің өзіміздің толықтай мана өзіміздің биржамыз болғаннан, өзіміздің платформамыз болғаннан қандай да бір компания бізден өзінің токендерін тіркеуі мүмкін. Немесе манағы бізге сақтауға қоюлары мүмкін. Сондай манағы біздің платформада істегенде олар біздің мана юлити токенді сатып алуға мұқтаж болады да. А оның манағы жасанды тапшылығы болғаннан кейін шектеулі болғаннан кейін оның құны өсіп отырады. Шикардқа да керек болады. Ол қай жағынан болса да утилити токен керек болатын болады. Ол өзі 8 ақ мың. Қазіргі мен өткенде біз манағы эфирімге шыққанда біз например эфир сатып алдық. Сол сияқты біз басқа компанияның мана крипто направлениесін мана дамытпау үшін біз бәрін өзімізде істеп отырмыз. Болашақта біздің бәріміз өзімізде болады да, олардың бәрі өзімізде дамитын болады. Енді шынымды айтсам, бұл жобаны білмеймін енді қалай айтсам екен. Егер түсініп атсаңыздар, бұл шексіз мүмкіндік та, адамның басына сыймайтын мүмкіндік. Сондықтан қай саланы алсақ та, біз манағы айттық жаһандық портфель, ол мана біз қазіргі таңда традиционный бизнес дейміз, соны салыстыруға болады. Енді қазір заманға сай криптоэкономика жобасы келе жатыр, мана сандықтық экономика. Ол да біздің бизнесте қазір дамып жатыр. Жаңа жұпар айтып кеткенде бізде техникалық жағынан біз даже алда келе жатыр. Мына қазір жолдың шекараның жабықтығына байланысты біздің заң бөлімі шыға алмай отырды. И болашақта қазір мына карантин ашылатын болса біздің бизнесте үлкен жарылыс болады. Әрине. Сондықтан барлықтарыңызға
дұрыс шешім қолдаңыздар. Ойланбастан осы жобаға келіп, осыны толықтай меңгеріп, осы мүмкіндікті үлкен қолдарыңызға алуыңызға мен барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Сосын мана айтып отқан, егер де осы жобаны ары қарай білгіңіз келсе, жаңа жұпар айтып кетті, бізде күнде жүріп жатыр. Мына әр күн сайын сағат 12-де қазақша жүріп жатыр. Егер қазақша дұрыс түсінбей, мана орысша десеңіздер, кешкі 8-де осы жобаны біз күнде айтып жатыр, құлақ қағыс қылып жатыр. Қазіргі мана бізде бүкіл қалаларда кеңселердің жабықтығына байланысты, біз қазір интернет жүйесімен сіздерге осы шолу жасап, осы мүмкіндікті ұсыныс жасап жатыр. Сондықтан барлықтарыңызға сәттілік тілеймін, қош сау болыңыздар. Келесі кездескенше. Сау болыңыздар. Жұпар жақсы. Сағанды рахмет. Жақсы, аман болайық. Жақсы күндерде кездесейік. Бірақ алса, біздің офис жұмыс істесе Астанада, мына жерге жазатын боламыз, Астанадағы кісілер болатын болса. Барлықтарыңызға сау болыңыздар, аман болайық.